Баннан бері ресей әскерімен қарулы қақтығыста украина тоғыз мыңдай жауынгер жоғалтқан мұны осы елдің қарулы күштерінің қолбасшысы генерал валерий заложний мәлімдеді ал біріккен ұлттар ұйымының соңғы дерегінше украинада жарты жыл бұрын басталған қарулы қақтығыстардан 5587 мың бес бейбіт мерт болған сонымен қатар мың шақты бала қаза тапты дегенмен басқа болжамдарға қарағанда құрбандардың шын саны бұдан қайда көп болуы мүмкін ресей украинада өлген жауынгерлер мен офицерлері туралы ресми деректі наурызда жариялап 1351 адамнан айырылғанын хабарлаған еді алайда пентагон екі апта бұрын мәлімдегендей украинада жан тасылметкен және жараланған ресейлік әскерилердің саны 70-80 мыңға жетіп қалады